Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қазақ елі, қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз жақсы ма? Мынау Отто фон Бисмарк деген адам болған. Германияда 20-шы ғасырдың басында канцлер болған. Сол Отто фон Бисмарктың мына сөзі бар. Адамдарға екі нәрсе айтуға болмайды. Оны айтса дейді, олар құсады дейді. Они будут блевать дейді. Біріншісі дейді, колбасаның неден жасалатынын және де саясаттың неден тұратынын дейді. Егер де осы нәрсе неден тұратынын айтса, адамдар құсады дейді. Сол себепті кейбір нәрселер, саяси нәрселер бар қазіргі таңда. Адамдардың арасында дүрліктіріп, неше түрлі жасап, коронавирус тағы да басқа көп қой нәрселер. Бірақ мен таң қалатыным бар ғой. Коронавирус деп халық дәретхана мен асхананың арасында ғана өмір сүретінін көрсетіп қойды. Жаппай барахолка, базар дейді ме, тамағын бәрін закупать етіп шыққан. Не болды деймін де? Ашаршылық келе жатыр ма? Қазағыма не болды? Дүниеқоңыздықпен айналысып не болды? Соншама аш өліп бара жатырмыз ба? Соншама дүрліктіріп. Әрине, оның ішінде саясат көп қой. Бірақ сондай нәрсеге алданып, сондай нәрсеге иланып жүрген адамдарға таң қаламын да. Қашаннан бері біз дүние қоңыз болып кеткенбіз? Қашаннан бері біз тек қана мешкей болып кеткенбіз? Қашаннан бері біздің қазақтың араны ашылып кеткен? Соншама бір былай айтқанда тамақ жегіш тек қана соны ғана ойлайтын болдық па біз?